Эфирде Республикалык радиодун ногой бөлүгү. Күн жакшы болсун баалуу жолдошлар. Заман сөйлө 12 саат 10 дакыйка. Баслайбыз Биздин Юртта деп аталган радио берүүбүздө. Жүрөктөрдү бириктирген ногой тил, ана сүт пен сен сиңгенсин каныма, ана тилим басты төмен иемен, сен аркалы мен дирек пен халкыма. Жер жүзүндө жок өз тили болмаган, Кудай Аллам бер халкыма сен оңай, өмүрлөрдүн терениндин келген тил, ана тилим сүйсүн сени ар ногой. Инсан туул ногой тилин билмеген. Şegeyek biz tuğan halkın kaygısın, ey yigitler aytırayak noğaydı, saklayak biz tilimizden baylığın. Adıha Bilaulu'nun ortalığında ornlaskan bibliotekasında onlağan yıllar istep keliyatır İkon Halk Aulu'nun yaşavşısı Svetlana Kılışkereyevna Naymanova. Ol tögörük yakın yaşavşılarına bütünde bizim ösüp keliyatırgan yas yauqağa bilimlerin, nızamlıkların, ışkı dünyaların ilgilendirmege İkon Amal mırsat berip keliyatır. Kitap süyüşülerge özlerine yakın bolgan temaların bibliotekada tez oq taup bermege Svetlana Светлана Найманова, МСО'нын кулукчулары дайым ярдамласып турадылар. Айтып озаяк, библиотеканын ишки көрүнүшлери таза, оңайлы, ярык. Китаптар болсо узун эн бийек үндүрүктөрдө орнашканнар. Айрым бөлүктөрдө биздин Керу Кавказдын 5-6 өмүр жылдар арттагы жашарлык юрттарынын макетлери де усташа өрлөклөндүрүп, ярасыкландырып орнаштырганнар. Элбетте, баары мындагы экспонатлар библиотеканын башчысынын тапшыруулары менен болдурган десек, яңылышпайбыз демеске болабыз. Библиотеканын кулукчулары шайырлар менен жазуучулар менен түрлү-түрлү жолугушуулар дайым озгарып турадылар. Коллективлери уюмлу. Мында Шеркеш, Абаза, Ногай, орус милеттеринин кулукчулары бир тилдик тауып, өз иштерин толук кепте бардырадылар. А бүгүн болса Светлана Найманова биздин конагыбыз. Библиотекадын али сөйлөк шакты калай түзүлгөнү, эм кайди амаламаларда олар катнаша атаганларын акында бизге толу жооп бердилер. Сонун жолдоштор, тыңлаңыз биздин хабарлашуубузду. Меканда менин аракетли таганым бул жыл мерекелей 40-шы жыл. Бүгүнкүндө эсимде биринчи күн кулукка келген чагым. Атамдын карындасы Таужан Булгарова Яслайынан Икон Халк Авыл библиотекасында кулук этип келген. Кишкей кыз болуп тетямдын библиотека бармага сүйөтөгөн эдим. Таужан тетям менин алдымда акырын-акырынан китаплардын кыжырлуу дүйнөсүн ашып, китапларды сүйүү сезимин кеплемеге себеп эткен. Мен библиотекада болгонумда китапларды актарып калмай, тетейме өз тетямга, өз буюмларыман келген авыл адамдарын канагатламага жардам эте таган эдим. Өзүмдө билмей калып китаплар дүйнөсүмөн айкасуулу болгон кулукту сүйдүм. Сүйтүп авыл школасын кутулганда мен эки акыл болмай библиотека кулукчусунун кесибин сайладым. И сол мурадыммын Ставропольдин маданият жарыкландыруу училищесине түстүм. Окуумду кутулган соң мен Адыхабыл район библиотекасында кулук этип басладым. Библиотекадын башчысы Зоя Аюбовна Аюбова мени бек хош жолукту. Дүйнө терешип, мен де окуумду кутулуп келгенде, сол жылдарда КПСС-тин Адыхабыл райкомунда кулук эте турган атаң Кличкерей Булгаров мени сосо ок библиотекага кулукка түшпөгө жардам этти. Сол ийгиликти калай мутаяксың? Ол бири, экинчи атаңман бир класста окуганбыз. Кличкерей классымызда эң иги окуучу эди. Жыбыбыз бет таттым, уйгумлу, дайым бири-бирибиз менен аңланылык түзөмүз. Биздин библиотекада, районный библиотекада, республикадагы баары милеттер иштейдилер. Энди де айтып озайым, биздин район библиотекамызда книгалардын санлары айлап бек көлөм.
Мында бар эмлетлер яшаушыларыбыздын китаплары бар. Белгилүү жазуучулар мен эм шайырлар мен икон жолугчулар озгарабыз. Айтпага Валерий Казаков, Лариса Шипсухова мен Рима Утемисовадын айелы мен 2013 жылда район библиотекага Хусин Ханахович Гашруковтун аты берилди. Музей ашылды. Менин байлыгым ол менин сүйүклүү исим, ол менин кулугум. Окуучуларды китаптар окууга тартуу мураттан библиотекада түрлүү амалламалар. Республикабыздын белгилүү жазуучулары Магомед Керимов пан, Валерий Казаков пан, Лариса Шепсухова пан, Ахмет Шоров пан жолугушуулар, түрлүү тематикалык кечтиктер козгорабыз. Şaşın anam kartı.
Чернобыль атом электростанциясында болған атылу бәле қазасы біреуді де тынысландырмай, тасадан қарап қалдырмады. Бұ атылу қыралымызға үйкен ойым қауфыға келді. Бек кішкей болжалдың ішінде сол қауфылықтың елін бумаға керек болды. Башылардың бұйрығымен мыңлаған құтқарушылар мұнда Чернобыль аясына асықтылар. Бізім кішкей республикамыздан да бәленше яслар ел шықтылар. Сол атылу болатаған елларда Еркин халқ ауылының яшаушысы Хусин Карасов қыралымыздың кері уяғында Уренгой қаласында құрушы болып әрекетлей таған еді. Әскершілік комитетінің бұйрығымен оны да оттың қайнаған еріне ебереділер. Сөйтіп Хусин Карасов Чернобыль аясында болған бәле қазасының соңлықларын тайдырар үшін мұнда 3 айдың бойында істейді. Сол күннен баслап бүгінгі күнге дейін 30 жыл озды. Әлеметі сол. Чернобыль аясында құтқарушы болған Хусин Карасовқа жауаплы басшылар, чиновниктер бір есте етпей, жоққа тегіс етіп қойдылар. Бүгінгі күнде Хусин Карасовтың денсаулығы бек осал, қолында болса күдіреген қарт анасы. Бұл құтқарушының айтуына көре, ол бір льготаманда пайдаланмаған. Керісіне, алатаған пенсиясы да тек қартлығынан себепті есеп етілген. А Чернобыльде болған үшін бір мәнетті өзі қосымша болмаған. Сол мәнеден оның яшарлық мекан сорауы да ашық болып қалады. Былайда ол өз разылығын білдіреді, Еркин халқ ауылының басшысы болып сілейтаған Исалиев Мұхарбиге. Түзету мағлұматларын емаға ол демеулеспеге үлгірген. Хабарымды тағы да тамамлай келіп, мен сөзімді қаратым келеді, яваплы басшыларға, чиновниклерге, Чернобыль аясының құлығыман байланыс болған инсанларға. Бүгін сіз денсаулығын Чернобыль бәле қазасында ойған құтқарушыға есептесеңіз, 30 жылдың бойынан бетір тиесілсінше алмаған льготаларын, компенсацияларын басынан алып қарамасаңыз, ертен белгі кеште болар. Болған істі дұрыслыққа келмеге асыңыз, заман өкшелетеді. Асөре біздің микрофонымыздың алдында өзі Еркин халқ ауылының яшаушысы Карасов Хусин Баймырзаулы. Өзінің Чернобыль аясымен байланыс болған ісі ақында ол деп хабарын көрсене беріп баслайды. Алақ ауылында туғаман 55-ші жылда сөйтіп өсіп мында школды құтылып армия барып. Армияда да мен 2 жыл служить еттім. Ядерный полигон Курчатовада Қазақстанда. Сонан соң мен армиядан қайтып келіп, ПМК-да ішледім. ПМК-дан соң 4 жыл ішлеп, Уренгойға өтке кеттім. Уренгойда мен 8 жыл ішлегеннен соң, неде Чернобыльда катастрофа болды. Сон мені военком шақырып, бармасаң болу жоқ деп, Дезбатқа кетесін деп, қорқысып алып кеттілер. Чернобыльда мен 3 ай, 12 күн прямо өзінің отында ішледім. Прямо өзінің отында ішлеп, содан қайтып келдім. Қайтқаннан соң сол семьяда да бір миразлады болды, семьядан да айрылдық. Дарайым өйтіп бастадым, тістерім салай түсті. Сол Чернобыльден соң сұрадым, сонда су ішіп тұрғанбыз неткенімізде, сол жаман суды ішіп, тістер салай құйылды. Сонан соң проблема дарайымда да басланды, басым құтырып тұрады, құлақларым еспейді. Бір құлағым біреу ұялды. Сонда Чернобыльде ішлегенде мен второй этаждан тымалаған едім. Сонадан басланған басым көтер шырылдап тұрады міне. Самолетта отырғандай болды. Сонда мен неге бардым, врачтарға бардым, неттім, пенсия етіңіз деймін, қол баспайдылар. Кеш келгесін деп. Мен айтамын, неге болады кеш? Бар мағлұматларымда Чернобыльде болған қағытларым түзем бар қолымда. Қолымда солай қағытлар да бар. Чернобыльский билетім де бар. Военный билетке полностью жазылған, неше күн тұрғаным, неткенім, солай да бар. Вот, бір мәнесіне шықпаймын, қол баспайды. Зарабым өтіп барамын. Болмайды әшін, мен мәнесіне шыға алмаймын. Айда барда кел, айда барда кел. Барған барған жерім ақшам жоқты. Қайдан табайын? Қоймай өзі неткенде екінші группа вообще берділер. А мен айтамын, не Чернобыльский не бермейсіз? Аңламаймын. Вот соның мәнесіне шыққым келеді мен. Бізді 17 жас етіп алып кеттілер. Ішінде бірінде жалғыз ноғайым. Анда мен Чернобыльде растым ноғайлар. Олар неяқтан біз беттен кеткені. Староповский край, ол заманда. Ноғайлар бар еді Тоқтамыстан. Атларын айтпай білесіз ба сордын? Бар атлары да бар. Найманов Рашид деп. Баракаев бар еді, Найманов Рашид әрін ер. Растым анда. Найманов Рамай.
Ol bir küyüp, ona nemeder açtım. Hospitalde. Sol yangan, kolları, gözleri yanıp, ol öldü. Naymanov kusuyder açtım. Ol öldü. Barakay batavdır açtım. Onlar da öldü. Kutu üstü ölüp baradı. Mine şetine sıdırarlar. Mendeğine de mine kayım. Bomaydı darabim. Mende bir küçük yaş var. Başında, Allah meydanlar. Başında bergenler. Biraz akşa alıp bergenler. Akşa alanlar. Onunda. O zaman da yok oldu. Mine söyü baraman sen keş gel gelsin dedim ona. Keş kaydan gelsin dedi. Çernobil'den. Manda abrasa set gelsin dedi. Sütke veremen. Mine aytam men gazetosta kaldırgaman. Oğla keş. Ne yok, ne yok da, anakam ketken yıllar ketsin gazetosta baka. Oğla ne yok da mı? Sen men söyle abrasa etken günün mersi tölete. Tölemeydiler. Üyümüzde yok, nengizde yok. Üyü salakı, etiye yardım yok buna. Sol bolu da şey, Çernobil'in özünde zarazını yer. De turup? Onda da baka. 2 yıl yadiyen İppalevonda da sulucit ettim de. Men aittim onlara bayankama. Men 2 yıl bayankama. Ede sulucit kemen, uzun bergemen. Onda 2 yıl yadiyen İppalevonda, bunda ta da yadiyen zayıfka bargaman. Nege beresi men de endi? Bar. Bir şeyde strasyon yok dep giverdiler. Вот сонор сон мен манесне сошин сизге браша сетемен. Дүнйадагы адемдер ойдан уадайдан бир ауздан болаяк. Бактымыздын деги ойдан уадайдан өз колларга алаяк. Neşe birev belgisiz oydan avadaydan Kar yağının astında Kal delini tam sığıp oydan avadaydan Yığılıp yatmaydan da Bar bolsa oydan avadaydan Bolayak bir endigi Kara halkın köşümün oydan avadaydan Bir kesektin keşkeni Birev ısla birevdi oydan avadaydan At ornuna minmesin Birev bardan kutırıp oydan avadaydan Birev yoktan ölmesin Dünyadagı ademler oydan avadaydan Bir ağızdan bolayak Baktımızdı endigi oydan avadaydan Öz kollarga alayak Baktımızdı endigi oydan avadaydan Öz kollarga Бәлі ұлысылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.